Евразиялық экономикалық одақ пен жібек жол экономикалық белдеуін іске асыруды түйіндестірудің жол картасын әзірлеу қажет. Бүгін мәжіліс төрағасы Хабибулла Жақыпов Евразиялық экономикалық перспектива атты халықаралық форумда осылай деп мәлімдеді. Қазақстан, Ресей, Армения, Қырғызстан, Беларусь және Қытай елдерінің өкілдері қатысқан шарада Хабибулла Жақыпов қолда бар өндірістік және ғылыми әлеуетті тиімді пайдаланып, шағын және орта бизнесті ынталандыруға басымдылық беру қажеттігіне тоқталды. Бастама Евразия құрылғы оның жалпы барлық әлемді экономикалық жүйенің теңгерімді дамуына қуатты серпін беруіне бағытталған. Евразиялық экономикалық одақ пен жібек жол экономикалық белдеуі ең әуелі елдеріміздің гүлденуіне бағытталған. Осыған орай біздің министрліктерге Евразиялық экономикалық комиссиямен бірлесіп, Евразиялық экономикалық одақ пен жібек жол экономикалық белдеуін іске асыруды түйіндестірудің жол картасын әзірлеп, мемлекет басшылары қарауына енгізсе болар еді. Жібек жолы экономикалық белдеуі мен Еуразиялық экономикалық одақтың бірлесе қызмет атқаруын бүгінде іскер топ өкілдері мен сарапшылар тарапы кеңінен талқылауда. Әрине, бұл жерде заңды тұрғыда қолдау көрсету аясында депутаттардың рөлі зор.